Жұмыссыздықты азайту мен өнеркәсіпті дамытуға бағытталған мемлекеттік бағдарламалардың қарқынды жүргізілуінің нәтижесінде шағын кәсіпкерлік түрлері арта түсті. Өңірде кәсіпкерлік нысандарының көбеюі шағын және ірі жиһаз цехтарының ашылуына септігін тигізді. Қазіргі уақытта қаламызда жиһаз жасау бойынша 10-ға жуық жеке кәсіпкер тіркелген. Басым көпшілігі даму бағдарламасының қолдауымен іске асқан. Соның бірі Аида Дизайн кәсіпорны өзінің шағын цехын ашып, 2020 жылы жиһаз салонына дейін кеңейткен. На рынке мебели мы уже более 8 лет. Если начинать рассказ с самого начала... Ел нарығында бой көрсеткенімізге 8 жылдан астам уақыт өтті. Жиһаз жасау ісіне студент кезінде қызық қамын. Жоғарғы оқу орнын тәмамдағаннан кейін біздің мақсатымыз әрине мамандық бойынша жұмыс істеу. Мен алғашқы жұмысымды хабарландыру арқылы тапқан едім. Павлодар қаласында орналасқан үлкен жиһаз жасау фабрикасына дизайнер ретінде орналастым. Мені жаңа жұмысшы ретінде фабриканың жұмысымен таныстырады. Онда итальяндық технология бойынша жасаған түрлі үлгі жиһаздарды көрдім. Әрине, бұл менің тәжірибемде үлкен әсер қалдырады. Кейін мен Көкшетау қаласына қайтып келдім. Туған қаламда өз ісімді мамандық бойынша жалғастырдым. Кейде мамандықты өзгерту туралы ойлар болатын. Бірақ жылдар бойы жинақтаған тәжірибемен және өз ісіме деген жауапкершілікпен өзіндік қолтаңбам ел арасында мені танымал етті. Қала тұрғындары тапсырыс бере бастады. Өз ісіме деген махаббат менің жұмысымның тиянақтылығына әкелді. Егер мен тапсырысты қабылдасам, сам жиһазды толық орнатқанға дейін оны идеалға жеткізуге тырысатынмын. Тапсырыс алғаннан кейін тапсырыс берушінің мекен жайына барып, өлшемдермен сатып алушының ескертулерін ескере отырып, бірақ жиһазды жасауға кірісетінмін. Өнімнің 100% тамаша болу үшін бар ықыласымды салып іске кірісетінмін. Кейін сызбаларын жасап, таныс жиһаз жасайтын шеберге беретінмін. Екеуміз келісіп отырып, бірге үлкен іс тындыратынбыз. Жиһаз жасау үшін керек барлық материалдарды өзіміз тасып сатып алатынбыз. Оған қоса арнайы құрылғылар болмаған соң барлық істі қолымызбен кесіп жасайтынбыз. Бірақ сапасы еш стандарттардан кем болмайтын. Сол себепті болар уақыт өте келе тапсырыс берушілердің саны арта бастады. Қанша өзіме қорқынышты болып көрінсе де, өзімнің жеке кәсіпорын ашуды мақсат еттім. Кәсіпорынның жұмысы жеке тапсырыс берушілерге негізделген. Олардың талғамы мен талаптарын негізге алып, жаңа жиһаз түрін жасап шығарады. Жиһаз салонында түрлі үлгіде жиһаз ұсынылып, жоба жасалады. Жалпы өнеркәсіп үй жиһаздарымен қатар кеңсе жиһаздарын да жасайды. Бүгінде жиһаздың 20-дан астам түрі шығарылады. Наша работа состоит из нескольких этапов. Первое – это мы, как правило, жұмыс бірнеше кезеңнен тұрады. Біріншіден, біз тапсырыс берушіге шамамен тапсырыс құны бойынша ақпарат береміз. Егер тапсырыс берушінің көңілінен шықса, біздің ұсынған дүниеміз ұнаса, сол жиһаз тұратын орынды өшеуді бастаймыз. Бұл ең маңызды дүние. Бөлменің ерекшелігін ескере отыра, жиһаз бөлменің ішіне құйып қойғандай дәлме-дәл келісіп тұру керек. Содан кейін ғана дайындалатын бұйымның жобасы талқыланады. Тапсырыс берушінің ескертулері толық келісіледі. Оған қоса бұйымның функционалды қызметі де айтылады. Яғни барлық жағынан адамға пайдалануға ыңғайлы болуы керек. Оған қоса эстетикалық тұрғысынан да көңіл аударылады. Біз үшін жиһаз көздің жауын алатындай көркем, ыңғайлы болуы шарт. Ескертулерге сүйене отыра жиһаздың үшті пішінді жобасы сызылады. Содан кейін түсі мен композициясын таңдаймыз. Бөлменің қабырғасының түсіне дейін ескеріледі. Аталған кешенді жұмыс 100% жақсы нәтижеге алып келеді. Шикізатты кеңседен алыстамай ұсынылған үлгіден таңдап алуға болады. Жобаның сызбасын сызу бір күннен бірнеше күнге дейін уақыт алады. Бұл жобаның күрделігіне байланысты. Ал егер пәтердің барлық бөлмелеріне арналған жиһазға тапсырыс түссе, бірнеше жұмаға дейін созылуы мүмкін. Шығармашылық жұмыс дәл осы цехтан басталады. Цехта 10 ағаш шебері бар. 3 бригадалық топ жұмыс істейді. Әр топ өзінің жұмысына жауапты. Бірақ іске кіріспес бұрын дизайнермен келісіп, жоба үлгісі тексеріліп, ескертулер анықталғаннан кейін материалды өңдеу жұмыстары басталады.
Мы производим полное изготовление мебели. Жиһаздың дайын өнім қылып шығару жұмыстары осы құрылғылар арқылы іске асады. Ламинаттың көптеген түрлерімен жұмыс істейміз. Кесу, өңдеу жұмыстары итальяндық құрылғылардың көмегімен жүзеге асады. Сондай-ақ бұрғылар жұмыстары да жүргізіледі. Цехта әр бригада өз жұмысын атқарады. Жұмыс міндетті түрде дизайнермен келісіледі. Әр миллиметр дәлме-дәл орналасуын қадағалап отырамыз. Жалпы барлық жұмыс жиһаз күрделілігіне байланысты уақыт алады. 2-3 тәулік шамасында. Кейде тапсырыс берген материал қоймада болмай шығады. Кәсіпорын татарстандық және жергілікті материалдарды қолданады. Шикізат дайын өнімге айналғанға дейін бірнеше өңдеуден өтеді. Соның бірі итальяндық кескіннің жиегін қаптайтын арнайы құрылғы. Бұл құрылғы цехқа былтыр орнатылған. По картам раскроя мы начинаем. Пішім картасы бойынша біз өндірісті бастаймыз. Пішімді пішу станогында берілген өлшеме қажетті бөлікті кесіп аламыз. Содан кейін жиегін қаптау станогында кескіндемен жиектерін қаптаймыз. Бұл материалдың үгіліп не суланып қалуынан сақтайды. Келесі станокта қажетті бұрғылау жұмыстары жүргізіліп, жиһаздың бөліктері жинала бастайды. Тапсырыс берушінің мекен жайына жинақталған дайын өнімді жібере аламыз, немесе дайын бөлшектерді жібереміз. Үй жиһаздарын жасауда ағаш шеберлері мен жауапты мамандар сатып алушыға ыңғайлы, сапалы болуына басты назар аударады. ТВ тумба с выдвижными ящиками. Теледидар тумбасы, жылжымалы жәшіктер бар. Жасырын монтаж тетігі ресейлік баят өндірісінің шикізатынан жасалған. Дыбысы жиһаз алты тараптан тұрады. Жиһаздың түсі венги. Үстінен сәндік планка орнатылады. Тапсырыс берушінің таңдауы қара қоңыр түске түсті. Цех жылына 500-ден астам дайын өнім түрін шығарады. Айына 40-50-ге жуық жиһаз дайындайды. Сондай-ақ еліміздің түкпір-түкпіріне жөнелтіледі.